Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз дәрісімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Яғни, білімдер ұсыну үшін семантикалық желілер тақырыбында біз енді бұл тақырыпты негізі жалпы түрде қарастырып өткен болатынбыз. Енді осыған байланысты біздер келесі тақырыбымыз бұл нейро желілер. Яғни, жоспарымыз бойынша нейрондық желі дегеніміз не? Және жасанды нейрон желілері. Нейрондық желі, нейрожелі, немесе жасанды нейронды желі деп атап өтеді. Яғни, бұның анықтамасы бойынша бөлшенетін байланыссықтарымен жалғастырылған салыстырмалы түрде онша күрделі емес өңдеуші элементтерде тұратын желі. Элементтер әсер ету мен баптауға рұқсаты бар байланыс желілерімен жалғастырылған, ал әрбір элемент кейбір сызықтық емес функцияның кіріске түскен мәнін қолдана отырып, кейбір мәнді өндіреді және өндірілген мәнді басқа бір элементке береді, немесе оны өзінің шығысына орналастырады. Нейрондық желі нерв жүйесіндегі нейрондардың қимылын модельдеу үшін қолданылады. Сызықтық емес функция әдетте бос болып саналады. Тарихына тоқталайық. Жалпы биологиялық прототип негізінде жасалған жасанды нейрон желісінің алғашқы математикалық моделін Маклауд пен Питтс ғалымдары шығарды. Олар оны биологиялық нейрон, яғни биологиялық прототип негізінде құрылған желілер нейрондарына қарап ойлап тапты. Осы ғалымдардың айтуынша, осы желідегі элементтерде сандық және логикалық операцияларды жасауға болады. Практикалық тұрғыда желіні 1958 жылы компьютерлік программа сияқты Фрэнк Розенблат дейтін ғалыммен басталды. Нәтижесінде электронды құрылғы процептрон түрінде жасалды. Алғашында нейрон тек логикалық ноль мен логикалық бірліктің сигналдарын ғана өңдей алды, себебі ол биологиялық прототип негізінде жасалған еді. Ал тек екі күйде ғана бола алды, қолтырылған немесе қолтырылмаған. Нейрон желілердің одан сайын дамуы мынаны көрсетті. Олардың қолданылу аясында кеңейту үшін нейрон тек бинарлы сигналдармен шектелмей, олармен қатар үздіксіз, яғни аналогты сигналдармен де жұмыс жасауы қажет. Нейронның мұндай жалпыла анықтамасын Уидроу мен Хоффман ғалымдары жасады. Олар нейрон жүзеге асудың функциясы ретінде логистикалық қисықты қолдану мүмкіндігін ұсынды. Ми мен ұқсастық. Адамның миының дәл жұмысының жасырын сырлары әлі де бар, яғни өте көп деген деуге болады. Ми өте көп, шамамен 10 миллиард нейрондардан тұрады. Олар көп деген байланыстармен байланысады. Яғни бір нейронға орта есеппен бірнеше мың байланыс, бірақ бұл сан айтарлықтай өзгеруде мүмкін. Нейрондар бұл электрохимиялық сигналдарды таратуға қабілетті арнайы жасушалар. Нейронның ақпаратты енгізудің тармақталған құрылымы бар, яғни дендриттер, ядро және тармақталған шығу аксондар, жасуша аксондарды синапстар арқылы басқа жасушалардың дендриттермен байланысады. Іске қосылған кезде нейрон өзінің аксонына электрохимиялық сигнал жібереді. Синапстар арқылы бұл сигнал басқа нейрондарға жетеді. Олар өз кезегінде іске қосылуы мүмкін. Нейрон өз ядросына дендриттерден келген сигналдардың жалпы деңгейі белгілі бір деңгейден асқан кезде іске қосылады. Негізгі жасанды модель. Биологиялық нейрондық жүйелердің мәнін көрсету үшін жасанды нейронның анықтамасы келесіде беріледі. Ол бірнеше кіріс арналары арқылы кіріс сигналдарын, яғни бастапқы деректер немесе нейрондық желінің басқа нейрондарының шығыс сигналдары арқылы алынады. Әрбір кіріс сигналы белгілі бір қарқындалған немесе салмағы бар қосылыс арқылы өтеді. Бұл салмақ биологиялық нейронның синаптикалық белсенділігіне сәйкес келеді. Белгілі бір шекті мән әр нейронмен байланысты болып келеді. Кірістердің өлшенген сомасы есептеледі, одан шекті мән алынады, және нәтижесінде нейронның активтену мәні алынады. Активтендіру сигнал активтендіру арқылы функциясы арқылы түрлендіреді, және нәтижесінде нейронның шығысы пайда болады.
Жасанды нейрон желілері. Жасанды нейрондық желі, математикалық модель, сонымен қатар биологиялық нейрондық желілерді, тірі ағзаның жүйке жасушаларының желілерін ұйымдастыру және жұмыс істеу принциптері негізделген оның бағдарламалық немесе аппараттық нұсқасы. Жасанды нейрондардан тұрады, яғни олардың әрқайсы биологиялық нейронның жеңілдетілген моделі болып табылады. Жасанды нейронның бәрі көптеген кірістерден сигналдарды қабылдайды, олардың бір жолмен өңдейді және нәтижені көптеген басқа жасанды нейрондарға жібереді, яғни биологиялық нейронмен бірдей. Біздер әріпті ылғи бір берілер саны ретінде нейрон желісі көрсете аламыз. Үйрену мағыналары бойынша жаттығуларды спорттарында, мысалы спортында да қайталанып тезірек еске алатыған, яғни жаттығу сол кезде нақты бір шешімін береді. Нейрон желісінде де соған байланысты, яғни қайталану арқылы ол жатталады. Программалық іске асыруларда, процестерде, яғни бізде қателіктер табылса, ол қателіктер қайтадан өңдеу арқылы, немесе оларды қателікті азайту арқылы, бұл процестерге қайтып келіп, одан кейін ол өңделеді. Енді біз көбінесе есте сақтау бағдарламасы арқылы қайта-қайта есте сақтап, осы нәрсені қабылдау арқылы миға ақпарат беріліп отырады. Сол кезде нейрон желісіндегі бағыттарда осыған негізделген. Нейрондық желі классификациясы. Яғни ол бірнеше классификация, яғни бірнеше жіктелуі бар. Бірінші бұл топология бойынша классификациясы, яғни толық байланысқан желі. Әр нейрон өзінің шығыс сигналын желдегі барлық басқа нейрондарға, соның ішінде өзіне де жібереді. Көп қабатты деп айтамыз, желі қабаттарға бөлінеді. Онда әр қабатта бірыңғай кіріс сигналдары бар нейрондардың жиынтығы болады. Келесі, екінші құрылым, бұл құрылым түрлері бойынша жіктелуі, яғни гомогенді және гетерогенді деп аталады. Гомогенді дегеніміз бұл нейрондардың бір түрі бар, белсенді, яғни функциясына байланысты. Ал гетерогенді әр түрлі функциялары бар нейрондар белсенділігі. Үшінші, сигнал бойынша жіктелуі, яғни бинарлы аналогты. Бұл туралы мана айтып өткен болатынбыз. Нейрондық желілер шешілетін міндеттер. Яғни нейрондық желінің пайдалану арқылы біз қандай міндеттерді шеше аламыз. Нейрондық желілер адам миы жасайтын тақырыптар сияқты аналитикалық есептеулерді қажет ететін күрделі мәселелерді шешу қолданылады. Нейрондық желілерді қолдану ең көп таралған міндеттер немесе бағыттар. Бұл үлгіні тану немесе бейнені тану деп айтамыз. Жіктелу, шешім қабылдау және басқару, кластерлеу, болжау, жоқтау, деректерді қысқа, деректерді бізде сығу, қысу және ассоциативті жады деп айтамыз. Көбінесе осы міндеттерді шеше отырып, осы бағыттарда жұмыс жасалады. Алдарыңызда бақылау сұрақтары берілген, яғни нейрон желі қолданысына мысал келтіреміз, нейрон құрылысын сипаттаңыз. Осы сұрақтардың жауабын форумға жазамыз. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Түсініксіз сұрақтарыңыз болса, форумға да жазуға болады.